Ирандағы халық толқулары аймақтағы көршілес елдерді бейжай қалдырған жоқ. Ресми Анкара Иранның ішкі саясатына сырт күштердің араласуына үзілді кесілді қарсы. Бұл жөнінде Түркия президентінің баспасөз хатшысы Ибрахим Калын Парсы елінің бейбітшілігі мен тыныштығын бұзуға бағытталған барлық әрекеттерді қатаң айыптайтынын мәлімдеді. Халықаралық сарапшы Джевад Гөк таяу шығыс елдеріне екінші Сирия қажет емес. Азаматтық соғыс пен қарулы қақтығыстардың соңы неге алып келетінін көрдік. Ал арандатушылардың мақсаты әлеуметтің билікке деген наразылығын қоздырып, қоғамда бейберекетсіздік жаю деп ашшысынын ашып айтты. Протестосы олмыштыр, бұл нормалдыр, дияр Авропа үлкен. Халықтың бейбіт шеруге шығып, талап тілектерін білдіруі қалыпты жағдай. Бұл өркениетті елдерде бар үрдіс. Алайда билікті күшпен өзгерту, төңкері жасау жақсылыға келмейді. Бұл ойыма Сирияның қазіргі қалақуалы мысал бола алады. Жасырын емес, халықаралық санкциялардың қыспағынан Иран экономикасы айтарлықтай қиындық көрді. Салдарынан әлеуметтік мәселелер бұл елде шешілмей қордаланып қалды. Президент Хасан Рухани елдегі ереуілдерден сабақ алып, қысқа және ұзақ мерзімді экономикалық реформалар жүргізеді деп сенемін.